Қайырлы кеш көрермен, ТВ-6 телеарнасында Шырайна жаңалықтары, студияда Айда Ахметбек. Өткен тәулікте Шығыс Қазақстан облысының 11 қаласы мен ауданында коронавирустық инфекцияның 38 жағдай анықталды. Оның ішінде 6-ауы Семей қаласында және 6-ауы Өскемен қаласында. 11-ші қаңтарда Қызыл аймақта Ақмола және Атырау облыстары орналасқан. Күні бойы сағат 7:00-ден 20:00-ге дейін Қазақстанда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен қалалар мен облыстардың мәслихаттары депутаттарын сайлау өтті. Шығыс Қазақстан облысы электоралдық белсенділігі жоғары аймақтардың біріне айналды. Сайлау комиссиялары ұсынған мәліметтерге сәйкес Шығыс Қазақстан облысында сайлауға 72,4% дауыс беруші келсе, Семей қаласында олардың саны 66,6%-ға жетті. Семей өңірінде 149 сайлау учаскесі жұмыс жасады. Оның 22-сі ауылдық округтерде, 19-сы жабық учаскелер. Қаламыздағы белсенділік танытқан нөмірі 254, 257 және 156 сайлау учаскелері болды. Кеше мәжіліс пен мәслихаттар депутаттарын сайлауға дауыс бергендердің арасында Қазақстан облысының әкімі Даниэль Ахметов те бар. Аймақ басшысы келушілердің көптігі сайлаушылардың Қазақстанның одан әрі дамуын таңдауға қатысуға деген ұмтылысы екенін көрсететіндігін баса айтты. Бұл біздің қазақстандық қоғамның азаматтарының ұйымдастығы. Адамдардың өз тағдырларын таңдауға қатысуға деген ұмтылысы туралы айтады. Сондықтан жеке өзім жоғары сайлауға қатысқаныма қуаныштымын. Мен адамдардың өз тағдырына, өз отанының тағдырына қатысатынына қуаныштымын. Бұл жетістіктің көрсеткіші. Ең алдымен біздің азаматтардың жоғары жауапкершілігі және жақсы өмір сүруге деген ұмтылыс. 7%-дық тосқауылды Қазақстан Халық партиясы, Нұр Отан партиясы және Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы еңсерді деп қосамыз. Орталық сайлау комиссиясы сайлаудың соңғы нәтижелерін 7 күн ішінде 2021 жылдың 17-ші қаңтарына дейін шығаратынын атап өткен жөн. Зазира Маликова, Нұрлан Розалия, Марат Сағымбаев, ТВ-6 телеарнасы. Семсат кабелді теледидар абоненттері жаңа жыл қарсаңында сыйлықтарға ие болды. 1 миллион теңгелік ұтысты 10 адам бөліп алды. Семейдің белгілі кабелдік операторы өзінің барлық абоненттері арасында осындай ұтыс ойындарын ойнатып тұрады. Бұл жолғы ұтысқа кабелді абоненттің тұрақты қызмет алушылары да жаңадан қосылған қолданушыларда қатысты. Семсат бір жыл ішінде ай сайын теледидар пакетін тегін қарауға арналған сертификаттар мен тұрмыстық техникалар ойнатты. Осы уақыт көлемінде көптеген қолданушылар үтті, кофе машина, қысқа толқынды пеш, шаң сорғыш сияқты сыйлықтарға ие болды. Жыл соңында Семсат барлық қызмет алушылар арасында жүлделердің қорытынды ұтыс ойынын өткізді. Сыйақы 1 миллион теңгені құрады. По количеству видно, у нас очень много желающих выиграть подарки. Смотрите, сколько желающих. Очень-очень много. Я еще. Вот. Так, смотрите, я буду смотреть в сторону. Все, смотри. Вот. Не вижу. Так. Наверное, обогреватель, да? Очень холодно. Хотелось бы согреться. Итак, у нас здесь, сейчас мне будет помогать, потому что я помогу. Я, к сожалению, да. Самое главное, это купон номер 165. Если не ошибаюсь, Потапенко, 35-й квартал, дом 5А, квартира 22. У нас сегодня грандиозное событие. Это событие наши абоненты ждали целый год. Бүгін бізде үлкен оқиға орын алып жатыр. Бұл науқанды қолданушылар да ұзақ күтті. Ол оқиға біздің ойнатып отырған 1 миллион теңге. Көрермендерімізге алғыс айта отырып, биылғы қиын кезеңді бізбен бірге өткергендер үшін 20 жыл бойы қызмет алып келе жатқан қолданушыларға да рахмет айтып осындай науқан өткізудеміз. Біздің компания көрермендердің көңілін үнемі аулауға тырысады және ұтысқа ие болған адам үшін 100 мыңның өзі қуаныш деп білемін. Осындай үлкен ұтысты бірінші рет өткізіп отырмыз. Егер қызмет алушы лардың көңілінен шығып жатса, бұл науқан жалғасын табады. Тұрмыстық техника ойнату науқаны ай сайын өтеді. Осы айдың қорытындылары да шығарылуда. Өз кезегін күтіп тұр. Құрметті көрермендер, 1 миллион теңге ұтысынан басқа бізде ғаламторға қосу жұмыстары жүзеге асырылуда. Бұл қызметтер Семеншілер кентінен бастау алды. Біртіндеп кеңістік арта бермек. Қолданушылар өте көп. Ұсыныстар түсуде. Ғаламтор қызметтерінің кеңістігі көп қабатты үйлердің тұрғындарына ғана емес, ауылдық округтер мен кенттерге де қосылады деген жоспар бар.
Айта кетейік, Семсат компаниясы өз абоненттеріне үнемі және ұқыпты қарайтын өткен жылдағы қиын кезеңді ескере отырып, семейліктерге осындай науқан жасаған қаладағы сирек кездесетін компаниялардың бірі. Зазира Маликова, Нұрлан Нұрзалы, Марат Сағымбаев, ТВК Алты телеарнасы. Өткен аптада қаладағы суық пәтерлердің жағдайы ең өзекті тақырыпқа айналды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Амантай Өтелбаев пен Теплокоммунэнергоның басшысы Расылхан Шолдасов онлайн конференция өткізіп жағдайды түсіндірді. Кейінгі аяздар пәтерлердегі жылу көзінің аздығына әкеліп, үлкен проблемалар тудырды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі басшысының сөзінше, қаланың оң жағалауы мұндай аязды күнге дайын болмаған. Ғимараттардың жартысынан көбінде әлі күнге дейін қысқы дайындық куәлігі жоқ. Жылыту жүйесіне заңсыз кіру жағдайлары да орын алған. Оған қоса қазандықтар мен жабдықтардың тозуы және бар. Дегенмен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басшылығының айтуынша, үйлердің 70%-дан астамы жылумен қамтамасыз етілген. У нас в городе имеется. Барлық үйлер жылыту маусымына дейін дайындық паспортын дайындауы тиіс. Барлық жұмыстарды меншік иелері орындауы тиіс. Барлық көтергіштер жарамды болуы тиіс. Объектіні жылу және тұрғын үй инспекциясы қабылдайды. Бүгінгі күні 1200 паспорттың 450-і ғана тапсырылды. Біз Дулатов көшесіне бардық. 135-ші үйде бір пәтер жылуға шағымданбайды. Барлығы дұрыс. Қалған екеуі қатып қалады екен. Демек жылу бөлу бұзылған. Жылыту жүйесіне заңсыз кіру бар. Бұл жылу сапасына да әсер етеді. Демек кейбір үйлер жылуды аз алады деген резонанс пайда болды. Оң жағалаудағы жылу тапшылығын мамандар оның сол жақтағы профициті есебінен жабуды жоспарлап отыр. Бұл іс жүзінде қалай шешіледі, әзірге анық емес. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы ескі көпірді сол жағалаудан оңға құбырлар салу үшін пайдалануға болады деп санайды. Сонымен қатар семей тұрғындарының өтініштерін қарау жөніндегі комиссия құрылды. Ол әр сигнал бойынша шығып жағдайды зерттейді. Содан кейін ұсыныстар береді. Теплокоммунэнерго басшысы Расылхан Жолдасов өз кезегінде жылу көздерінде елеулі апаттар болмаған атап өтті. Көмірмен проблемаларда жоқ екендігін айтты. Меморандумға сәйкес біз биыл 105 мың тонна көмір алдық. Күн сайын біз көмірді 44 вагоннан аламыз. Оның сапасына келетін болсақ, мұнда технологтар түсінуі керек. Зертхана көмірді тексереді. Егер ол сәйкес келмесе, онда зертхана қарашыра сараптамасының нәтижелерін ұсынады. Әзірге мұндай фактілер тіркелген жоқ. Есть нормативы, те дома, которые имеют. Ортақ есептеуіштері жоқ, үйлерде үйдің дайындығы туралы мәселе қаралатын болады. Комиссия шығып, көлемді есептеуге қатысты мәселе шешілетін болады. Жылуды жеткіліксіз жеткізгені үшін қайта есептеу комиссиямен шешілетін болады. Ал қала тұрғындары жазбаша шағымдарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің 303 және 306 кабинеттеріне бере алады. Аида Ахметбек, Марат Сағымбаев, ТВК Алты телеарнасы. Тоғызыншы қаңтар күні Семей қаласында жеке үй аумағында үлкен өрт болды. Гагарин көшесінде бірден екі гараж өртеніп кетті. Семей қаласының төтенше жайдалар басқармасының хабарлауынша өрт сөндірушілер келгенге дейінде өрт бір қабатты үйге жайылған. Онда қуанышқа орай ешкім тұрмаған. Оқиға орнына келген 35 өрт сөндіруші мен 7 арнайы техника отпен арпалысуға кірісті. Құтқарушылар атап өткенде Рено Трафик көлігі өрттен толықтай зардап шекті. Бірақ өрт сөндірушілер екінші Toyota Estima көлігін тілсіз жаудан қорғай алды. Алдын ала нұсқаға сәйкес мамандар өрттің себебі ретінде қауіптілігі жоғары қондырғыға ұқыпсыз қарауды және электр энергиясының авариялық режимін қарастырады. Жану ауданы 200 шаршы метрді құрады. Зардап шеккендер жоқ. Зазира Малькова, Сұңқар Толымхан, Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасының қолдауымен. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық. Аман сау болыңыздар.